Ассаламу алейкум, ардақтағай, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Парламент сенаты мен мәжілісінің депутаттары елбасының бес әлеуметтік бастамасын түсіндіру мақсатында Қарағандыға іссапармен келді. Халық қалаулылары көпшілікпен және билік өкілдерімен кездесіп, өңірдің жай-күйімен танысты. Атасу кентінде мұнай өндейтін шағын зауыт салынады. Нәтижесінде облысымызда жылына 1 миллион тоннаға дейін мұнай өнделмек. Үкімет басшысының тапсырмасынан кейін өңірлердегі ойын-сауық орындары жіті тексерілісінде. Жауаптылар бүгін Таир сауда үйінде алғашқы өртке қарсы тактикалық оқу-жаттығын өткізді. Парламент сенаты мен мәжілісінің депутаттары Қарағандыға іссапармен келді. Халық қалаулылары көпшілікпен және билік өкілдерімен кездесіп, өңірдің жай-жапсарымен танысты. Астаналық қонақтар облыс әкімдігінде елбасының бес әлеуметтік бастамасын талқылап, Ерлан Жақанұлы мен түйінді түйткілдерді шешу жолдарын ақылдасты. Президенттің бес бастамасын түсіндіру мақсатында келген топта сенаттағы заң шығару комитетінің мүшелері де бар. Бүгінде елбасының бес бастамасы аясында нормативті заң актілерінің 7-8-іне өзгерістер енгізілмек. Депутаттар заңға өзгеріс енгізерде сапар барысында кездескен жағдайлар мен халықтың ұсыныс пікірлерін де ескермек. Үкіметтің, одан кейін министерстволардың, әкімдердің қажетінше қаулылары және өздерінің былайша айтқанда үкімдеріне өзгерістер енгізеді деп ойлаймын. Нормативті право актілері дейді ғой соларға. Ондай енді өзгерістер болады. Өйткені бұл үлкен ауқымды істер ғой. Сондықтан да болған ертең бюджеттен де ақша тартылады, сырттан да инвестиция тартылады. Оның барлығы заңның аясында жұмыс істелу керек қой. Астаналық қонақтар үш күн бойы өңірді аралайды. Сенаторлар шет ауданы Ақжал кентінде болғанда новациниктің жаңа технологиясымен де танысты. Ақжал кентінде 4000-дай халық тұрады. Онда халық 5000-ға толмағандықтан бұрынғы аурухана жабылып, амбулатория жұмыс атқарып тұр. Сенаторлардың пікірінше сол ауылға жедел жәрдем көлігі қажет және ауыл іші жолының жөнделуіне көмек берілуі тиіс. Ақжалдың тұрғындары жедел жәрдем көлігіне мұқтаж екен. Жаман УАЗикпен бәленбай жылғы жақсы салдырлап, сонымен Балқашқа баратын көрінеді, сонымен Ақсу аюлыға баратын көрінеді, сонымен Қарағанда келетін көрінеді. Сол жедел жәрдем машинасын шешсеңіз, дұрыс болар еді. Аймақ басшысы Ерлан Қошан жиын барысында елбасының бес бастамасы да өзекті екенін атап өтті. Оның ішінде газ тартатын құбырлардың Қарағанды өңірдің үстімен өтуіне жергілікті халық ерекше қуануда. Онда жергілікті жұрт көгілдір отынмен қамтылып, қаншама адамға жұмыс орны ашылмақ. Халықты тағы да басқа да сіздердің заң шығару жұмысындағы да басқа республика орталықта болып жатқан көп мәселелер толғандырып жүр. Ол да әңгіме болады деп мен ойлаймын. Сондықтан осы жұмыста шешілмей жатқан мәселелерді айтады, жаңағы сіз айтқан әлгі жедел жәрдем машинасы сияқты. Онда сіздер соның барлығын мәселелерді жинағаннан кейін бізге тағы да осы кездесіп хабарын береді деп мен ойлаймын. Оны біз шешуге әрине әрекет жасап сол бағытта біз жұмыс істейміз. Сенаторлардың пікірінше елбасының бес бастамасы аясында заңдағы қаржы білім тұрғын үй бойынша біраз өзгертулер қарастырылуда. Сонымен қатар депутаттар сапар барысында жоғары оқу орындарының ұжымымен кездесіп, студенттердің де ұсыныстарын білім саласына өзгерістер енгізуді ескермек. Облыс әкімі Ақжал кентінің мәселелерін сол ауылдағы новациник кәсіпорны арқылы шешуге уәде берді. Аймақ басшысы бес бастамадан басқа халықпен кездесуде өңірдегі өзекті мәселелер мен заңдарға өзгеріс енгізуде ұсыныс пікірлер айтылатынын атап өтті. Депутаттарға көпшіліктің айтқан ой пікірлері бойынша сапар соңында тағы бір кездесуге келісті. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Енді Қарағандыда жылына 1 миллион тоннаға дейін мұнай өнделмек. Бүгін шағын мұнай өндеу зауытының құрылысын жүргізу бойынша баспасөз конференциясы ұйымдастырылды. Жаңа кәсіпорында 800 адам жұмыс атқарады деп жоспарлануда. Жұмыскерлер үшін Атасу кентінде сауда орталықтары мен спорт кешендері салынбақ. Атасу кентіндегі шағын мұнай өңдеу зауытын салуға 300 миллиард теңге жұмсалмақ. Құрылыс жұмыстары шамамен 3 жылда аяқталады. Бұл мәселе өткенде облыс әкімі өткізген жиында да көтерілген. 2021 жылға дейін Қарағанды өңірінде 26 жанармай бекеті тұрғызылып, оның көбісі күре жолдардың бойында орнатылуы тиіс. Инвестор сингапурлық компания Airway компаниясы. Инвестор Рагунандан Баласу Браманян Қазақстанды неге таңдағанын айтып берді.
Біз әрдайым бар жағдайды жаһандық тұрғыда қарастырамыз. Қазіргі таңда әр елде түрлі келеңсіздіктер жалғасуда. Ресейге ақш қысым жасап жатыр. Қытай әлемдегі бірінші елге айналуды көздейді. Саяси мәселелерге байланысты дамыған елдерге қарағанда дамушы елдерге инвестиция салған өте тиімдірек. Әлемнің жарты халқы Азияда тұрады. Біз де Азиядамыз. Ал Қазақстан Еуразияның орталығында орналасқан. Мұнда қалыпты даму деңгейі бар. Сондықтан біз көптеген жобаларымызды осы елде жүзеге асыруды жоспарлап отырмыз. Мұнай өңдеу зауытындағы 800 жұмыскер үшін Атасу кентінде инвесторлардың қаржысына шағын қалашық салынады. Сондай-ақ жылына өндірілетін 1 миллион тонна мұнайдың 450 мың тоннасы бензин, 350 мың тоннасы дизель отыны болады. Зауытта Қазақстанда бұрын қолданылмаған гидрокрекинг технологиясы бойынша жұмыс атқарылмақ. Жаңа технология бензиннің көп өндірілуіне мүмкіндік жасайды. Шикізат Қостанай облысынан жеткізіледі. Бізде гидрокрекинг болады. Гидрокрекинг технологиясы арқылы таза әрі көп өнім өндіріледі. Біз Қазақстанда алғаш рет GA стандарты бойынша ұшақтың және реактивті ұшақтардың жанармайын өндіреміз. Сонымен қатар Атасу кентінде шағын қалашық тұрғызуда жоспарда бар. Жоба аясында бірлескен Абылайхан және Ерве компаниялары облыстағы әлеуметтік нысандардың бой көтеруіне де атсалыспақ. Сингапурлық инвестор жергілікті халықтың жағдайына көмектесуді де жоспарлауда. Инвесторларды Қазақстанға туристерді тарту жобалары да қызықтырады. Компания өкілдері елімізде ұзақ мерзімде жұмыс жасайтынына да сенімді. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал үкімет басшысының тапсырмасынан кейін өңірлердегі ойын-сауық орындары жіті тексерілу үстінде. Жауаптылар бүгін Таир сауда үйінде алғашқы өртке қарсы тактикалық оқу-жаттығуын өткізді. Енді жоспар бойынша бір ай шамасында халық көп шоғырланатын ғимараттар басты назарда болмақ. Тексерістің нәтижесінде тиісті талапты сақтамағандарға қатысты шара қолданылады. Мәселен, Таир сауда үйі соңғы рет 2012 жылы тексерілген. Сол кезде 42 заң бұзушылық фактісі анықталған. Оқу-жаттығу жиыны шынымен өрт оқиғасы болғандай тәртіпте өтті. Өрт сөндірушілер мен құтқарушылардың негізгі нысаны бір мезетте 245 адам сиятын кинозал болды. Әуелі орталық қызметкерлері 101 қызметіне хабарласты. Сол мезетте ғимаратта дабылды хабарландыру қосылып, күзетшілер адамдарды қауіпсіз жерге көшірді. Таир сауда үйі халық көп шоғырланатын ғимарат болғаннан кейін өрт қаупі жоғары объект болып саналады. Сол себептен де аталмыш орталық таңдалып алыныпты. Бұл объект кездейсоқ таңдалған жоқ. Аумағы үлкен болғандықты ғаны ол жоғары деңгейдегі қауіпі қатері бар объектіге жатады. Оқу-жаттығу барысында өрт сөндіру бөлімшелері келгенге дейін объектінің қызметкерлерін сондай ақ өрт сөндірушілердің іс-әрекетті пысықталады. Дегенмен оқу-жаттығу барысында келушілер мен қызметкерлер сыртқа шығуға асығар емес. Себебі бұл жайғана алдын алу шарасы екенін айтады. Бірі мұндай өрт тактикасын өткізіп отыру керек десе, екіншісі ескертусіз тексеру қажет деген ойды. Жиі өткізіп тұру керек, жаңағы адамдар кішкене соған үйренісіп, тезірек қимылдауға, шапшаң болуға үйренеді деп ойлаймын. Эвакуациялық лестницамен мініп, сол жерден өрт сөндірушілер айыл авторизациямен сол жерден төбе крышадан түстік. Өрт сөндіруші жұмыстан жақсы жасады. Қазір зданияның бәрін сала төбесі жабық. Бүкіл жерде или үшінші этаж, екінші этажда пожарный частың өзінің дверь болу керек отдельно железный. Ананың игротеканың төбесінде ондай есіктер жоқ. Кеше мен қарағам. Негізінде соны алдын алау анау отырған мынандай пожаркалардың жұмыстары. Ал Таир сауда үйінің басшылығы өртке қарсы тұруға дайын екендерін жеткізді. Олардың сөзінше қауіпсіздік ережелері сақталған, ескерту жүйесі жұмыс істейді, қызметкерлер өз міндеттерін біледі. Осындай оқу жаттығулар өз септігін тигізеді деген ойдамын. Қай жерде де қателіктер кетіп жатады, көрмей қалған кездер болады. Егер заң бұзушылық анықталса, болашақта кемшіліктерімізді түзетеміз. Ал негізінен сауда үйінде барлық қауіпсіздік ережелері сақталған деп айта аламын. Кемеровадағы оқиғадан кейін халық көп шоғырланатын орындардағы қауіпсіздікке баса назар аударылып отыр. Бүгіннен басталған сауда ойын-сауық орталықтарындағы оқу-жаттығу шарасы әлі де жалғасын таппақ, ал алғашқы тексерудің қорытындысы жақын арада белгілі болады.
Ажыркын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық жол-патрульдік полиция қызметкерлері болса, 51 жолаушысы бар, бүтін бір автобусты өрттен аман сақтап қалды. Жол сақшылары Нұрмағанбетов пен Егенов Алматы-Екатеринбург тас жолында қызмет атқару барысында қарсы өткен неоплан маркалы автобусын артынан от тұтанып келе жатқандығын байқаған. Дереу жолаушылар көлігін қуып жетіп тоқтатқан олар 51 адамды сыртқа шығарып, жүргізушіге жалынды ауыздықтауға көмектескен. Нәтижесінде адамдармен автобусқа тіпті тиелген жүкке де еш зиян келмеді. Барлық жолаушылар екінші бір автобусқа отырғызылып, сапарларын жалғастырды. Жеті жасар қарағандылық тұрғынға көмек қажет. Нұрдана Ахметова кіші жіліншік жүйке нейропатиясына шалдыққан қыз бала екі отаны бастан кешірсе де, қазақстандық мамандардың жасаған емі еш нәтижесіз көрінеді. Ендігі отбасының жалғыз үміті оңтүстік Кореяда жасалатын құны қымбат ота болып отыр. Секцию хотела бы пойти. На гимнастику. Гимнастику? А которая? Их же две вот есть, спортивная гимнастика. Жеті жасар Нұрдана спортпен шұғылданғысы келетінін айтады. Тек бұл арманын әзірге жүзеге асыру мүмкін емес. Себебі көп жылдар бойы кіші жіліншік жеке нейропатия диагнозымен өмір сүруде. Күрделі медициналық аттау қыздың сол аяғы ақсайтынын білдіреді. Тіпті қатты ауырғандықтан түнде ұйықтай да алмайды екен. Жаяу жүрген кезде көп салмақ он аяққа түскендіктен соңғы уақытта ол да сыр беруде. Анасын айтуынша Астана қаласында Нұрданаға екі ота жасаған, бірақ жағдайы одан бетер нашарлаған көрінеді. Дегенмен де қыздың атанасы оңтүстік Кореяда аталмыш дертті емдейтін клиника тапқан. Алайда операция жасау үшін 25 мың доллар қажет. Ал отбасында мұндай қаражат жоқ. Тіпті қайырымдылық ұйымдар да көмектесе алмайды, сөзінше. Оңтүстік Корея болып тұр, өйткені менің қызым ертең өскен кезде аяқ деген ол адамның ең керек мүшесі деп ойлаймын. Балалардан кем болмасын деп аяғы түзеліп кетуін тілеймін. Ота жасау үшін бізге 25 мың доллар қажет. Енді ол ондай қысқа уақытта оны жинау мүмкін емес. Қазақстандық дәрігерлер болса, диагноздың дәл емес екенін айтады. Кішкентай қарағандылық тұрғынға массаж, медициналық дене шынықтыру және физиотерапия жазып берген. Алайда бұл ем аз уақытқа ғана нәтиже береді. Нұрдананың ата-анасы қыздарының өмір бойы мүгедек болып қалуы мүмкін екеніне алаңдайды. Аяққа тұрып кету үшін барлық мүмкіндікті жасауға дайын. Жолдасым жалғыз жұмыс істейді. Жолдасымның ата-анасы пенсияға шықты, пенсионерлер. Өзім жұмыс істемеймін. Балаларды қарайтын адам да керек. Сол үшін барлықтарыңыздан көмек сұрап отырмын. Осы баламды емдеу үшін. Нұрдана үйдің үлкен қызы, отбасының жалғыз асыраушысы әкесі. Айына 69 мың теңге мөлшерінде мүгедектік жәрдемақы алады. Алайда анасын айтуынша бұл ақша инемен емдеу және массаж жасауға ғана жеткілікті. Ендігі отбасының бар үміті қайырымды жандарда. Атана қыздарының аяққа тұрып армандаған гимнастикасымен шұғылданғанын қалайды. Ажырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Белгілі журналист, сатирик, ұстаз Мартбек Тоқмырзаны еске алу кешін қайраткер тұлғаның шәкірттері мен қаламыздағы кеншілер сарайы ұйымдастырды. Шара аясында Мартбек Мекентайұлының өмірбаяны жайында бейне сюжет көрсетіліп, шәкірттері мен көзін көрген әріптестері өнер көрсетті. Сонымен қатар Мартбек ағаның бірге жүрген әріптестері Айтулы Азамат жайында өз пікірлерімен бөлісті. Мартбек Тоқмырза Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетін бітіріп, алғаш еңбек жолын Таң телеарнасынан бастаған. Одан кейін Қазақ радиосында, Азаттық радиосында еңбек етті. Уақыт өте келе Қарағанды облыстық телеарнасында Біз жамбасақ, Білгенге маржан, Езу тартар сияқты өткір мәселелерді көтерген ток-шоулар жүргізді. Өмірінің соңғы жылдары Евней Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде ұстаздық қызмет атқарды.
Мартбектің ақ көлік, Мартбек емес Мәртбек деген сөзге көп ұқсастығын ел біледі. Бұл Мартбектің жетіспей тұрған адамға, жоқтарға бір қол үшін бергені жақсы көретін өзің бір қылықтары бар еді, мәрттік қылықтары. Бұл үстіндегі шапанын басқа біреуге шешіп беруге дайын ақ көйлек азамат еді. Ұйымдастырып атқан шараға өздерінің бір еңбектерін салып атқан адамдардың бәріне басымызды иіп, тағы да сәл рахметімізді айтамыз. Мартбек ағаның сатира жанрындағы еңбектері де республикалық басылымдарда басылып, қоғам дертін уытты тілмен емдеп жазуға тырысты. Туындылары түрлі сахналарда қойылды. Мәселенің мән-жайы «Жымиясың сен неге» сатиралық кітаптар жарық көрді. Сондай-ақ облыстық телеарнадағы ток-шоуларында өңірдегі еліміздегі өзекті мәселелерді көтергенде де әкімшілік тарапынан талай қысым көрді. Дегенмен билік өкілдері өздері айталмаған түйткілдерді қозғап, бір облыстың идеологиялық қызметін атқарғандықтан Мартбектің телехабарларын жабуға дәті бармады дейді әріптестері. Тәуелсіздік елге жаңа парадигмалар керек болды, жаңа ойлар керек болды. Және белгілі бір деңгейде мен өзім ойлаймын, билік бізге мұқтаж болды. Ол шамданып, талай эфирлер тоқтатып тастады, телефон соқты. Бірақ мұқтаж болды. Неге? Өйткені билікте дәл кезде осы біз айтатын сөзді айтатын идеологтар болмады. Сондан билік өзіне түрпіде тисе де, шамына тисе де осы ток-шоудың өмір сүруін тоқтата алмады. Әріптестерінің айтуынша, сол кездегі Мартбек бастаған Қарағанды жастары өте белсенді болатын. Сол жастар мұрындық болып, Жайық Бектұров атындағы кітапханада Бота жастар шығармашылық клубы ашылды. Мартбек ағаның «Біз жанбаса» хабары Қазақстанда алғашқы ток-шоу болған. Тұңғыш рет Қарағандыда қазақ тілінде сайт ашып, қазақ тілді интернеттің деңгейін көтеруге тырысты. Мартбек аға бастап, қазіргі таңда жастар арасында кеңінен қанат жайған «Қозы көрпеш баян сұлу» махаббат күні ұйымдастырылған екен. Ол кісінің бастамасымен аймақтық телеарнада «Ертегі» хабар дүниеге келді. Бүгінгі «Балапан» жастар телеарналарын ашуды Мартбек Мекентайұлы бірінші болып ұсынған. Балаларға арналған телеарна ашылсын деп, ол кез келген конференцияларда, ғылыми конференцияларда ылғи баяндама жасайтын Мартбек. Одан кейінгі мәселе сол жастар телеарнасын ашу болды. Бірақ ол оңай болған жоқ, себебі жастар телеарнасын ашу жасырын, ешкімге жасырын емес, ол балаларға арнаған нәрсе, былайша айтқанда ешқандай пайда бермейді қазір. Ал Мартбек ол пайда қазір болмағанмен де біраз уақыттардан кейін өзімізге ол инвестиция болып қайтатынын жақсы түсінді. Мартбек Мекентайұлы 1968 жылы дүниеге келіп, 2010 жылы ауыр науқастан дүниеден озды. 42 жасында ғана өмірден өткен азамат азғана ғұмырында толағай еңбек атқарды. Орнында бар оңалар дейді қазақ. Соңында қаншама тәрбиелеген шәкірттері, екі ұлы, жұбайы, ағайын туыстары бірқатар мұрасы қалды. Мартбек ағаның жанашырлары қайраткердің арманын, бастаған игі істерін болашақта жүзеге асыруға атсалыспақ. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық тәртіп сақшылары мемлекеттік тілді қаншалықты білетіндіктерін тексеретін болады. Облыстық ішкі істер департаментінде қазақ тілін меңгеру бойынша ауқымды тексеру өткізілмек. Бұл туралы ішкі істер департаментінің бастығының орынбасары Ардақ Ынтықбаев мемлекеттік тілді дамыту рухани жаңғыру кепілі атты семинар барысында мәлімдеді. Қазақ тілі бойынша білімдерін тексеру үшін қарағандылық тәртіп сақшылары емтихан тапсыратын болады. Қазтест базасындағы тестілеу жұмыстары тегін. Оны кез келген еліміздің азаматы қолданып білімдерін тексере алады. Қазтест тестілеуін мемлекеттік қызметкерлер, полиция қызметкерлері, прокурорлар және тілшілер тапсырады деп жоспарланып отыр. Осы жолы қазақ тілі бойынша білімдерін тексеру үшін шаһарымызда 600-ге жуық полиция қызметкерлері экзамен тапсырады деп күтілуде. Бүгін біздің өткізіп отқан семинар мемлекеттік тілді дамыту рухани жаңғыру кепілі атты облыстық ішкі істер органдарының мемлекеттік тіл мәселесі және басқа мемлекеттік мекемелер мен өзара іс-қимыл бойынша семинар өткізіп отырмыз. Бүгінгі семинарда үш бағытта тақырып қамтитын боламыз. Мемлекеттік тілді іс жүргізу мәселесі, екінші қазтест бағдарламасы бойынша оқытудың тиімділігі, және үшінші ол бүгінгі таңда актуалды болып отырған латын қарпіне көшудің өзекті мәселелерін қарастырып, өзара тәжірибе алмасатын боламыз. Жиын барысында біраз мәселелер де көтерілді. Мысалға мемлекеттік тілде іс жүргізу, құжаттардың қазақ тілінде жазылуы, сондай-ақ латын әрпіне көшу сияқты біраз өзекті сұрақтар қаралды.
Жаңадан енгізілген жүйенің берері көп дейді мамандар. Біріншіде мемлекеттік тілдің аясы кеңеуіне жол ашылады. Сондай осы арқылы мемлекеттік қызметтегі өзге ұлт өкілдерінің қазақ тіліне деген қызығушылығын оятамыз дейді сарапшылар. Мемлекеттік мекемелерде қазақ тілі жоғары дәрежеде қолдану арқылы біртіндеп қарапайым халық арасында және де осыдан барып мысалға мемлекеттік мекемеде жүрген өзге ұлт өкілдерінің өзі қарап мемлекеттік тілдің меңгеруіне үлкен жол туады. Яғни соны мемлекеттік тілді білу арқылы, яғни мемлекеттік тілдің аясын одан әрі кеңейту. Қазтест бұл еліміздің азаматтарының мемлекеттік тілді меңгеруден кейін бағалайтын жүйе. Бүгінгі таңда бұл жүйе еліміздің барлық жерінде қолданылып жатыр. Әрине, тілдік деңгейді объективті бағалау үшін алдымен тест тапсырмаларының сапасы қойылады. Ал ішкі істер департаментінде өткен семинарға әкімдік өкілдері, тілді дамыту бөлімінің қызметкерлері, сонымен қатар тәртіп сақшылары да қатысты. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Қарағандылық Шахтер футбол клубы ел біріншілігінің үшінші кезеңі аясында Талдықорғандық Жетісу командасымен кездесті. Кеншілердің өз стадионы командаларды қабылдауға дайын болмағандығынан ойын елордамыздың Астана арена алаңында өтті. Матч 1-1 есебімен тең аяқталды. Команды появляются на поле. Жетісу играет в своих традиционных. Шахтер командасының қаламызда өтетін маусымашар ойындары өзге стадиондарда өту дәстүрге айналғандай. Себебі Шахтердің жасыл алаңы әдеттегідей кездесулерді қабылдауға дайын емес. Бұл кезекте тіпті Теміртау қаласындағы қосалқы Металлург стадионы да жарамсыз болып шықты. Астана аренада кездескен қос команда тең дәрежеде ойнады деп айтуға болады. Бірақ футбол сарапшылары кеншілер командасында сәл де болсын басымдылық болғанын айтады. Кездесудің бірінші кезеңінде қос команда да қауіпті шабуылдармен алмасты, бірақ табуылдағы есепті аша алмады. Дегенмен, таймның соңына қарай жылдам қарымта шабуылды бастаған Марат Шахметов украиндық легионер Александр Мигуновқа керемет пас берді. Ал Александр Мигунов болса, қарсыластардың қақпашысын алдап өтіп, командаласы Сергей Шафқа есеп ашудың мүмкіндігін сыйлады. Осылайша, алғашқы тайм 1-0 есебімен аяқталды. Бірақ Шахтер ойыншылары есептегі басымдылықты сақтап қала алмады. Талдықорған футбол командасының ойыншысы Олег Храмцов кездесудің 80-ші минутында әріптесінің асырған пасын ұтымды пайдаланып, Шахтер қақпасына допты баспен тоғытты. Осылайша кездесу 1-1 есебімен тең аяқталды. Таблодағы есеп алаңда қандай ойын өрбігенін көрсетеді. Мен нәтижені айтып тұрмын. Екі команданың ойынына қарап отырып, осында есептің боларын бірден болжауға болатын еді. Біз өзіміздің, ал қарсылас өздерінің мүмкіндіктерін қапы жіберген жоқ. Ойын соңында Дамир Каяшевичте жақсы мүмкіндік болған. Оның шеберлігімен осындай сәттерді голға айналдыруға болатын еді. Тайм соңында соғылған гол біздің көңілімізді түсіргені рас. Екінші таймда есепті ұстап тұруға тырысып ойнағанымыз үлкен қателік болды. Керісінше есептегі басымдылықты арттыруға әрекет жасау керек еді. Осы кездесуден кейін Шахтер турнирлік кестедегі көрсеткішін 4 ұпайға жеткізді. Жерлестеріміз келесі кездесуін 7 сәуірде өткізбек. Бұл жолғы қарсылас Петропавлдық Қызылжар СК командасы. Ерік Нарын, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ғайын апта басы дүйсенбі күніне келтіскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегіде жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізден қоштасамын. Амандықта жүзгенше.